елімізге қатар мен сингапурдан инвестиция ағыны артады бүгін сенатта осы екі мемлекетпен инвестицияларды өзара көтермелеу және қорғау туралы келісімді ратификациялау туралы заңдар мақылданды құжат екі жақтың тығыз экономикалық ынтымақтастығын арттырып сондай ақ кәсіпкерлік бастамаларды ынталандыру және екі мемлекеттің де әл ауқатын жақсарту үшін қолайлы жағдайлар туғызады бүгінде бұл елдермен байланыс нығайып экономиканың әртүрлі секторларында бірқатар маңызды жоба жүзеге асып жатыр мәселен биыл қатарлық компаниялар сомасы 1 миллиард доллардан асатын 14 жобаны елімізде жүзеге асырмақ жалпы мақұлданған заңдар қолайлы құқықтық орта қалыптастыру арқылы инвестиция тартуға және ел экономикасының дамуына оң септігін тигізеді деп сенеміз